Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіз. Бүгін сіздерге үй жағдайында өте қамыры жұмсақ болып шығатын пирожки дайындап көрсетемін. Қамырының жұмсақ болу құпия рецептімен бөлісемін. Видеоны соңына дейін қарап шығыңыз. Ең алдымен осындай ыдысымызға жылы сүтімізді құямыз және 10 грамм болатындай құрғақ ашытқымызды саламыз. Немесе өзіңіз қолданып жүрген ашытқыны пайдалана берсеңіз болады. Кішкене ғана тұзымызды салып, венчиктің көмегімен толықтай біркелкі масса болғанша араластырамыз. Видеода көріп тұрғандарыңыздай, венчикпен араластырған кезде осындай көпіршіктер пайда болуы қажет. Егер сізде ондай көпіршіктер пайда болмаса, демек сіздің ашытқыңыздың мерзімі өтіп кетті деген сөз. Барынша балғын, свежий ашытқы қолданыңыз. Барлығын жақсылап араластырып алғаннан кейін үстіне осылай қантымызды салып, тағы да кішкене 1-2 минуттай араластырамыз. Кішкене қантымыз еруі қажет. Және де алдын ала ерітілген маргарин немесе сары майымызды осылай құятын боламыз. Маргариннің проценті, яғни пайызы маңызды емес. Мен кәдімгі қарапайым маргаринді қолдандым. Барлығын осылай жақсылап тұрып араластырып аламыз. Содан кейін 2 ас қасық қаймақ қосамыз. Қаймағыңыздың пайызы да маңызды емес. Менде қазір 15% қаймақ. Сонан кейін осындай уксусты қосамыз. Яғни 6 немесе 9% болу керек міндетті түрде. Мендегі дәл қазір 6% алмалы уксус. Қасымызға кішкене ғана толтырмай осылай құятын боламыз. Ең соңында барлығын біркелкі масса болғанша толықтай араластырып аламыз. Ұнымызды алдын ала електен өткізіп аламыз. Барынша електен өткізсеңіздер, соншалықты сіздердің қамырларыңыз әдемі көтерілетін болады. Осылай видеода көріп тұрғандарыңыздай аз-аздан салып, қамыр елейтін боламыз. Барынша өзіңіздің ұныңызға, яғни тығыздығына байланысты, өйткені әркімнің ұны әртүрлі болғандықтан, өзіңіздің ұныңызға қарап, бастысы жұмсақ қамыр елеп шығамыз. Құрметті менің көрерменім, егер менің каналым сізге пайдалы болса, дәл осы каналға подписация бөлімін басып тіркеліп алыңыз. Мінекей қамырымыз өте әдемі болып иленді. Мен басқа ыдысқа ауыстырдым, өйткені бірінші ыдысым кішкентай болып қалды. Осылай қамырымызды әдемілеп салып, міндетті түрде үстіне кішкене ғана сұйық майды жағып шығатын боламыз. Қандай да бір қамыр илейтін болсаңыз, міндетті түрде осылай бетіне сұйық май жағуды ұмытпаңыз. Өте әдемі әрі бір тегіс көтерілетін болады. Бетіне осындай целлофанымызды салып, жылы жерге 1,5-2 сағатқа қалдырамыз. Немесе бөлме температурасында қалдырсаңыздар да болады. Мінекей менде 1,5 сағаттай уақыт өтті. Қараңыздар, өте әдемі 2-3 есе көтерілетін болады. Және де майды жаққан әсерінен осындай қамырымыз ыдысымызға жабыспай өте әдемі көтеріледі. Қамырымызды столымызға түсіріп, теңдей осылай 2 бөлікке бөліп аламыз. Қазір біз кішкентай ғана бөліктерге бөлетін боламыз. Ыңғайлы болу үшін осылай 2-ге бөліп алдым. 2 қамырымызды қолымыздың қайырып, осылай ұзынша етіп жасап аламыз. Және де пышақтың көмегімен, көз мөлшерімен болмаса, кәдімгі весімен өлшеп алсаңыздар да болады. Мен осылай көз мөлшерімен шамалап кесіп алдым. Және әрбір кішкентай бөлікті қолыңызбен қайырып, кішкентай ғана күлше жасап шығамыз. Барлығын осылай жасап аламыз алдын ала. Дәл осы видеоның астына толық рецептін жазып қалдырамын. Сол жерден қарай аласыздар. Барлығы түсінікті деп ойлаймын. Сондықтан достарыңызға, құрдастарыңызға жіберіп қойыңыздар. Мінекей мен барлығын жасап алдым. Менде 15 данасы шықты. Енді кезекте бетіне жауып, осы жерде қалдырсаңыздар да болады. Бірақ та мен тарелкамды кішкене ғана майлап алып, тарелканың үстінде кішкене 10-15 минут ұстайтын боламын. Қамырымыз қаншалықты жақсы көтерілсе, соншалықты біздің пирожкилеріміз жұмсақ әрі дәмді болып шығады. Бетіне целлофанымызды немесе жылы шүберегімізді жауып 10-15 минутқа қалдырамыз. Бұл қамырымыз көтерілем дегенше біз салмасын дайындаймыз. Мен ең бірінші осы ет тартылған еттің үстіне пиязымды майдалап турап қостым. Үстіне картопымызды да майдалап турап қосамыз. Дәміне қарай дәмдеуіштер қоссаңыздар болады. Қара бұрыш, тұзымызды және де кішкене ғана паприка қосып жіберсеңіздер өте дәмді болады.
Салмасын дәл осылай жасау міндетті емес, өзіңізге қалаған, өзіңізге ұнайтын начинкамен, яғни салмамен жасай берсеңіздер болады. Барлығын дайындап алғаннан кейін енді пирожкимізді жасап бастаймыз. Майға қуырғаннан көрі осылай духовкада майсыз жасағаныңыз өте тиімдірек болады. Оқтауымыздың көмегімен осылай әдемілеп, орташа пішіндес қылып жайып алатын боламыз. Қатты қалың немесе қатты жұқа болмау қажет. Дәл ортасына осылай салмамызды молынан салып шығамыз. Негізінде пирожкиді неше түрлі әдіспен жасайды. Сіздерге өте оңайын және де бір жасағанда шығатын рецептімен бөлістім. Осылай салмасын салып, жақсылап тұрып, қолымызбен тығыздап түйіп шығатын боламыз. Ашылып кетпейтіндей, ешқандай да қиындығы жоқ. Ең бірінші рет жасасаңыз да сіздің қолыңыздан келеді. Дәл осылай барлығын әдемілеп жасап шығамыз. Сіздерге түсінікті болу үшін тағы да біреуін көрсетемін. Қамырымызды жайып, осылай ортасына салмамызды салып, жақсылап нығыздап түйіп шығамыз. Екі шетін кішіне қарай қайырып түйіп жібереміз. Қатты ұшты болып кетпес үшін осылай барлығын әдемілеп жасап шығамыз. Менде жалпы барлығы 15 данасы шықты. 2 противенге пісіремін. Пергамент қағаздың үстіне осылай бір-біріне қатты жақындатпай орналастырамыз. Және де бір жұмыртқаны барлық жеріне жиегіне толықтай жағып шығатын боламыз. Дәл осы кезде пешімізді алдын ала 180 градуста қыздырып 20-25 минутқа пісіріп аламыз. Екінші противенімде мен осылай пирожкидің үстіне әдемі узор салдым. Ешқандай да қиындығы жоқ. Осылай қайшының көмегімен қатты батырмай қайшыны әдемілеп қамырдың үстінен қиып шығатын боламыз. Піскен кезде өте әдемі көрінеді. Бұны да үстіне жұмыртқамызды жағып 180 градуста 20-25 минутқа пісіріп алатын боламыз. Дәл осындай узор салу міндетті емес, өзіңіз қалаған узорда сала берсеңіз болады. Біздің ең бірінші пирожкиміз пісті. Қараңыздар, қызарып, көтеріліп, өте әдемі болып шығады. Иісі сондай керемет. Құрметті менің көрерменім, менің видеом сізге ұнады деп ойлаймын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Және де менің видеом сізге ұнап жатса, лайк басып, комментарий жазып, өз пікіріңізді қалдырып кетіңіз. Әрбіріңіздің пікіріңізді мен міндетті түрде оқимын. Және де каналымда көптеген рецепттер бар, қолжетімді. Дәл осы видеоның астына ссылка ретінде қалдырып кететін боламын. Сіздермен бірге болған Гүлсая ас болсын.